Жұмыс бабымен Шымкенттен Түркістан облысына қоныс аударған 2000-ға жуық мемлекеттік қызметшіні жыл сайынғы медициналық тексеруден өткізу жұмысы басталды. Осы мақсатқа Түркістан қалалық емханасынан арнайы орталық ашылды. Онда 6 орындық күндізгі емдеу стационары мен егу бөлмелері жұмыс істейді. Сондай-ақ кардиолог, травматолог, гематолог, нефролог және эндокринолог сынды білікті дәрігерлер қызметшілерді қатерлі ісік, сүт безі, мойын жатыры ісігі және қант диабеті, қан айналымы жүйесінің аурулары бойынша толық тексеруден өткізеді. Себебі көп жағдайда қызметкерлер бас ауырып, балтыры сыздамағандықтан арнайы барып, дәрігерлік тексеруден өте бермейді. Сондықтан аурудың алдын алу мақсатында барлық мемлекеттік қызметкерлерді толық жоспарлы тексеруден өткіземіз, деді емхана дәрігерлері. Бүгінге дейін 3 мекемеден 60-қа жуық маман тексеруден өткен. Алдағы маусым айына дейін облыстағы 36 мемлекеттік мекеме мен аудан қалалардағы барлық қызметшілер осындай тексеруден өтеді. Медициналық тексеру өттік. Денсаулығымызда ақау болмаса да жыл сайынғы тексеруден өту қалыптастырылған. Өзіміздің денсаулығымыз тексеріп, біліп жүргенімізді өзімізге дұрыс. Бүгінге тексерген адамның арасынан мынау глаукомаға тексердік. Содан 2-3 адамда сол глаукома белгілері табылды. Оларды біз жаңағы окулист маманына жіберіп, сол жерде қосымша диагностикалық тағы жұмыстарды өткізіп, ем шара қолданамыз. Және жаңағы қант диабетіне қарсы біз қантын аламыз, глюкозаны тексереміз. Оның ішінде де 1-2 адамнан жоғары көрсеткіш табылды. Оны эндокринолог маманға жіберіп, біз қосымша емдеу және диагностикалық қызмет көрсетеміз.